Құрметті әлеуметтік желідегі оқырмандар және әріптестер, сіздерді биылғы келген жаңа жылмен құттықтаймын. Сіздерге Сартөбе ауылдық кітапханасы «Туған жерге тағзым» атты Әлібек Асқардың кітабын ұсынады. Кітап Алматы қаласы, Алматы баспасынан басылып шыққан. Кітап 2020 жылы 180 беттен тұрады. Кітаптың негізгі мазмұны: қазақ бекер айтпаған «туған жерге туыңды тік» деп. Патриоттық сезімді ояту, өскен ауылың мен қала, яғни туған жерге деген сүйіспеншілігінен басталады. Туған жеріңнің әрбір сайы мен қыры, тауы мен өзенінде сыр, тарихи сырлар жатыр. Әрбір жер атауында туралы талай-талай аңыз әңгімелер бар. Осының барлығы жас ұрпақтың бойына сіңіру, туған жерге деген сүйіспеншілігін арттыру, туған елге деген, Қазақстанға деген патриоттық сезімін жас ұрпақтың ояту. Осы кітаптың ішінде туған ауылымыз, туған жеріміз туралы әңгімелер бар. Сіздерді осыған оқуға шақырамын.